Қаламызда соңғы күндері жаяу жүргіншінің қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Өткен түні ғана университет және Мұқанов көшелерінің қиылысында учаскелік инспектор көмекшісі 21 жастағы қыз баланы жүргінші жолағының бойында қағып кетті. Зардап шегуші оқиға орнында көз жұмды. Қайғылы оқиға жаяу жүргіншілер жолағының бойында кешкі сағат 22:00 шамасында орын алған 21 жастағы қыз баланың Қарағанды мемлекеттік университетінің биылғы түлегі және қызыл диплом иегері атануына бір айдан аз уақыт қалғандығы анықталды. Жасөспірімнің өмірін қиған көлік жүргізушісі учаскелік инспектордың көмекшісі болып шықты. Ішкі істер департаментінің өкілдері де тәртіп сақшысының қатысуымен болған жол көлік оқиғасы жұмыс уақыттан тыс уақытта және көлік жүргізушісінің сау болғандығын айтады. Учаскелік полиция инспекторының көмекшісі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Жол көлік оқиғасы болған кезде полиция қызметкері жүргізілген тексеріс сараптамасына сәйкес сау болған. Жатақханада тұратын студент баланың кешкілік уақытта не себепті далада жүргендігі де белгісіз. Сондай ақ кеше Абай қаласының маңында үш көліктің қатысуымен ірі жол көлік оқиғасы орын алды. Куәгерлердің айтуынша Opel Zafira маркалы темір тұлпары қарсы бағытқа шығып Mitsubishi Pajero көлігімен соқтығысқан. Нәтижесінде джип қарсы беттегі газельге соғылады. Апаттың салдарынан бір адам көз жұмып, екі адам емханаға жеткізілген. Көлік оқиғасының салдарынан Mitsubishi Pajero көлігінің жүргізушісі 63 жастағы қала тұрғыны алған дене жарақаттарының салдарынан оқиға орнында қаза тапты. Ал «Газель» автокөлігінің жүргізушісі мен бір жолаушысы дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылды. Аталған факті бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Естеріңізге сала кетсек, кешегі жаңалықтарымызда ғана такси жүргізушісінің екі бойжеткенді қағып кеткендігін, салдарынан бір адам қаза тауып, екіншісі ауыр халде ауруханаға жеткізілгендігін айтқан болатынбыз. Шаһарымызда соңғы күндері жиілеп кеткен жол көлік оқиғаларына байланысты жүргізушілерге жол жүру ережелерін сақтауға, ал жаяу жүргіншілерге жолдан өткенде абай болуға шақырамыз. Жанайдар Майкен, Айдар Дәуренұлы, Олжас Қаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.